Сәлем достар, бүгін біз Марғұлан не дейді YouTube каналының кезекті шығарылымын шығарып отырмыз. Бүгін біз осы аптада өткен бірнеше жаңалықтарды талқылап өтеміз. Соның ішіндегі ең маңыздысы ол Тоқаевтың неміс Deutsche Welle телеканалына берген сұхбаты. Бұл сұхбат жөнінде көптеген әңгіме болды әлеуметтік желілерде, бірақ бүгін мен сіздерге жеткізейін деп отырғаным өзімнің талдауым. Бұл сұхбатта менің жалпы бұл сұхбат дипломаттардың классикалық көп сөйлеп ештеңе нақты айтпаудың үлгісі болды. Тоқаев бұл өзінің сұхбатында менің ойымша өзінің барлық дипломатиялық өнерін салды. Бірақ сонымен де менің зейінім үш нәрсеге шалынды. Бірінші, бұл сұхбаттың ішінде Тоқаев өзінің қай жақтан көмек пен қолдау іздеп отырғанын көрсетті. Ол бұрынғы Қазақстан президенті, Ресей президенті және Қытай басшылықтары екені осы сұхбатта оларды көп ұлықтауынан білінді. Тіпті Ресей президентіне ұнау үшін ол Украинаның Крым түбегінің аннексияға ұшырамағанын айтты. Сол үшін біз Украина елінен наразылық нотасын алдық. Бірақ маған ұнамаған жері бұл сұхбаттың ішінде Тоқаев халыққа деген халық тарапынан ешқандай көмек қолдау іздеуін көрсеткен жоқ. Ол бірінші нәрсе. Екінші нәрсе, бұл сұхбаттың ішінде менің байқағаным Тоқаевтың жаңа саяси айлалары маған ұнамады. Әсіресе митинг пен жиналыстар жөнінде. Оның айтуы бойынша қазіргі мысалы рұқсаттама тәртібі болса, келесіде хабарландыруға жақын тәртіп орнатылады деді. Хабарландыруға жақын тәртіп деген не нәрсе ол? Менің ойымша ол митингілер не рұқсаттама түрде болу керек, немесе хабарландыру тәртібімен болу керек. Оның ортасындағы мынау хабарландыруға жақын тәртіп деген мен өзім түсінбей қалдым. Ол бір нәрсе. Оның ішінде тағы бір айласы енді сол митингілер мен жиналыстарды ұйымдастырушыларға, солардың ұйымдастырушыларына барлық сол жерде болатын бұзақылық пен қылмыстарға сол жауапкершіліктің бәрін енді сол ұйымдастырушыларға келіп артады. Ал онда полиция не үшін жүр ол жерде? Полиция барлық өркениетті елдерде оларда полицияның істейтіні ол митингде жүрген адамдардың қауіпсіздігі мен ешқандай бұзақылық болмау үшін соны қадағалау емес пе? Ал енді жауапкершіліктің бәрін мына митинг ұйымдастырушыларға артатын болса, онда бұл биліктің келесі айласы деуге болады. Енді митингтің ортасына бірнеше арандатушыларды тығып қояды да, ол арандатушылар не қылмыс, не бұзақылық жасаса, әкеледі, ол митинг ұйымдастырушыларды абақтыға тығып қояды. Сөйтіп отырып, бізде митинг рұқсатсыз емес хабарландыру тәртібімен өтеді деп, Европаның алдында да өздерінің беттерін сақтап қалады. Осындай жаңа айлалар маған мысалы өзімнің көңіліме өте ұнамады. Үшінші, осы сұхбатта айтылған нәрсе, маған өзіме ұнамаған нәрсе, ол Тоқаевтың мына билік формуласы ретінде айтылған сөзі. Тоқаевтың сөзі бойынша биліктің формуласы, оның түсінігі бойынша ол күшті президент, ол беделді парламент және есепті үкімет. Ал енді осыған тоқтай кетсек, менде көптеген сұрақ туындайды. Бірінші, күшті президент дегеніміз не? Ол қаншалықты күшті? Ол осы үш билік тармағының үстінде тұрған күш па? Жоқ, ол атқарушы билік тармағының ең жоғары органы ма? Ал енді парламент дегеніміз, беделді парламент дегеніміз не? Ол парламенттің беделін біз қалай өлшейміз? Ол өлшемге келмейтін нәрсе ғой. Сондықтан ол парламент, ол не тәуелсіз парламент болу керек? Өйткені парламент ол заң қабылдаушы билік тармағының ең жоғарғы органы. Оның мәні, оның тәуелсіздігінде. Сондықтан парламент тәуелсіз заң шығарушы билік тармағының басты органы болу керек. Тәуелсіз. Ал беделді парламент дегеніміз не? Оны мен өзім түсінбей қалдым. Үшінші, ол есептік үкімет.
Ал есепті үкімет болса, онда кімнің алдында есепті? Парламенттің алдында есепті ма? Жоқ, президенттің алдында есепті ма? Егер парламенттің алдында есепті болатын болса, онда дұрыс. Ал онда президент кімге есепті? Ал егер үкімет президенттің алдында есепті болса, онда президент неге парламенттің алдында есепті болмасқа? Сондықтан бұл формулада жауаптан сұрақтар көп туындайды. Оның үстінде Тоқаев мына сот жүйесі жөнінде, сот билігі жөнінде бір сөз айтып өткен жоқ. Ал енді барлық демократиялық елдерді алатын болсақ, барлық билік осы үш биліктен тұрады. Бірінші ол заң шығарушы билік тармағы, парламент басқарған. Екінші ол сот билігінің тармағы. Үшінші атқарушы билік тармағы. Сол атқарушы билік тармағының басшысы ол президент, не премьер-министр. Сот билігінің тармағының басшысы ол жоғарғы сот. Заң шығару билік тармағының ең басты органы ол парламент. Үшеуі де тәуелсіз, бір-біріне тәуелсіз органдар, бір-біріне тәуелсіз тармақтар. Ал бұл жөнінде мысалы Тоқаев сот билігі жөнінде мүлдем бір сөз айтқан жоқ. Осы үш тармақтың ішіндегі ең маңызды сот емес па? Егер біз сотымызды әділ сот қылып жасамасақ, оны тәуелсіз сот жасамасақ, онда қалған биліктердің не құндылығы бар? Міне осы Тоқаевтың егер сұхбатын алып, оны сығып, ішіндегі сырын алып, не нақты түбегейлі мәнін алатын болсақ, менің зейінім түскен осы үш нәрсе. Айта берсе көп айтуға болады, бірақ сонда да осы үш нәрсе әсіресе маған орнамаған жерлері осы. Осы аптаның тағы бір маңызды жаңалықтардың бірі ол халықаралық сынақтама, PISA сынақтамасының нәтижесінің жариялануы. PISA деген ол халықаралық Program for International Assessment, Student Assessment Test деген бағдарламасы. Бұл 3 жылда бір рет өткізілетін сынақтама. Осы 3 жылда бір рет өткізілетін сынақтамаға былтырғы 18 жылмен есептегенде 80 елде қатысты. Сол 80 елдердің ішінде Қазақстан 70-ші орын алды. 70-ші орын 80 елдің ішінде. Ол кейіннен есептегенде 9-шы орын. Кейіннен артынан есептегенде, алдынан есептейтін болсақ, ол 70-ші орын. Ол деген сұмдық нәрсе емес па? Ол масқара. Біздің білім саласындағы болып жатқан күйзеліс масқара деген сөз. Біздің білім саласындағы болып жатқан тығырықты көрсетіп отыр. Енді бір қызығы біздің білім министрінің бұған деген реакциясы. Әрине, ол осы халықаралық сынақтаманың нәтижесін мойындамай, қайта кері шабуыл жасап, біздікі бәрі дұрыс, олардікі дұрыс емес. Биыл бірінші рет біздің оқушыларымыз компьютерлік сынақтамадан өтті деп неше түрлі әңгіме айтады. Ал енді сол сынақтамаға қатысқан 80 елдің оқушыларының бәрі компьютерлік тәсілмен өткен жоқ па? Біздің елдің оқушылары ғана емес, барлық елдердің оқушылары компьютерлік сынақтамадан өткен жоқ па? Біздің министріміз қайта қателіктерді, болып жатқан кемшіліктерді мойындаудың орнына қайта өзін ақтап, өзінің министрлігін ақтауға көшті. Менің ойымша бұл өте қате және дұрыс емес нәрсе. Қайта біздің білім саласындағы болып жатқан дағдарысты бәріміз көріп отырмыз ғой, бәріміз ата-анамыз, мектепте болып жатқан дағдарысты, білім саласындағы болып жатқан дағдарыстың бәрін өзіміз куәгер болып отырмыз. Мысалы, жүйелі түрде, систематикалық түрде осы кемшіліктерді, кемістіктерді жөндеуге болады ғой, ондаған ешқандай үлкен бағдарлама жазбайық. Енді кемістіктердің бәрін біз білеміз. Ол мысалы біздің оқулықтарымыз, ол күнделік жүйесі, онлайн күнделік жүйесі, ол мүлдем істемейтін нәрсе. Мысалы мұғалімдердің жалақысы, мұғалімдердің бос уақытысының жоқтығы, ол даладағы орналасқан әжетханалар
мынау күнде көзге көрінетін проблемалар, мәселелер көп қой. Ол үшін бағдарлама керек па? Не ол үшін мына халықаралық сынақтамадан өту керек па? Біз халықтың бәрі көріп отыр ғой бұны күнделікті өмірде. Оны министр не десе де, қалай ақтағысы келсе де, барлық кемістіктердің бәрі көріп отырмыз. Менің ойымша, мына халықаралық PISA сынақтығы өте әділетті түрде барлық біздің осы білім саласындағы болып жатқан дағдарысты дұрыс көрсетті деп есептеймін. Менің бірақ қазір уайымдайтын жағдайым, енді министрлік өзінің барлық күшін келесі PISA-ға тапсыру үшін репетиторлерді жалдап, оқушыларды дайындамаса екен деп уайымдап отырмын. Өйткені шектеулі оқушыларды алады да, арнайы PISA-ға соны дайындап, ертең сол санақтан әдемі өтсек, соны көздей ма деп қорқып отырмын. Жалпы мына білім саласындағы мәселелерді шешпей. Сондықтан осы PISA-ның нәтижесін алғаннан кейін біз қоғам болып, үкімет болып, қоғам болып, барлық халық болып негізі бұл проблемаға назарымызды аударып, бірігіп шешуіміз керек деп ойлаймын. Міне осындай PISA-ның нәтижесі осы жетінің бір нашар жаңалықтарының бірі болды. Осы аптаның тағы бір халық аузында және әлеуметтік желілерде жүрген жаңалықтардың бірі ол мынау ұлттық қауіпсіздік комитетінің мынау Олимп деген букмекерлік кеңсе жүйелерінің жабылуы туралы көп әңгіме болды. Ұлттық қауіпсіздік комитеті өзінің арнайы операциясын жүргізіп, соған қатысты адамдарды қамауға алды. Және осы Олимп деген букмекерлік кеңселер жүйесінің лицензиясын алып қойды деген хабар келді. Менің ойымша бұл өте жақсы хабар, өйткені жалпы менің өз пікірім бойынша біздің елде барлық құмар ойындарды жүргізетін компаниялармен бәсті қоятын, бәспен ойнайтын компанияларды жабу керек деп ойлаймын. Және де оларды ондай бәс қоюға тыйым салу керек деп ойлаймын. Өйткені бұл деген біздің ұлтымызға, біздің елімізге жасалынып жатқан үлкен қиямет, өте жаман нәрсе, зиян келтіретін нәрсе. Көптеген адам осы ойындарды, құмарлық ойындарды ойнап, қаншама ақшаларын жоғалтып жатыр. Мына казинодан әзер құтылып едік, мынау Қапшағай, Борабой жаққа жіберіп, енді мынау құмарлық ойындар, әсіресе мына бәс қоятын ойындар қаланың ішінде мүлдем көбейіп кетті. Жаңағы Олимп букмекерлік кеңестер жүйесін алатын болсақ, ол жерде 700 мыңнан астам жеке адамдардың шоты табылды дейді. Сонда қараңызшы, 1 миллион адамға жуық адамдар осы құмар ойындарын ойнап, бәске өздерінің ақшасын қойып, қаншама ақшалар жоғалып жатыр, қанша семьялар бұзылып жатыр, қанша отбасылар бұзылып жатыр, қанша адамдар әйелдерінен, не әйелдері күйеулерінен айырылып жатыр. Сондықтан мына үкімет деңгейінде, мемлекет деңгейінде, ұлт деңгейінде алатын болсақ, бұл ойындардың, құмарлық ойындардың зияны, халыққа деген зияны өте зор деп ойлаймын. Сондықтан ұлттық қауіпсіздік комитеті нағыз дәл өзінің ісімен айналысты деп ойлаймын. Бұл өте жақсы операция, және де мен құптаймын. Басқа да осындай букмекерлік кеңселерді жапқан дұрыс деп ойлаймын.